Қазақ елі монументі, Тәуелсіздік сарайы, Бейбітшілік және келісім сарайы, Ұлттық өнер университеті мен Әзірет Сұлтан мешіті. Бұл тәуелсіздік алаңындағы бір тұтас композиция. Енді осы үйлескен көріністі өзінің көркімен әрлеп, қазақ жеріндегі сан ғасырлы тарихтың жыршысы іспетті Ұлттық музейде тұр. Армысыздар, Астанаға саяхат бағдарламасы сіздерді егеменді еліміздің тәуелсіздік жылдарындағы үлкен жетістіктерінің бірі деп танылған Қазақстан Республикасының Ұлттық музейіне шақырады. Қазақстан Ұлттық музейін қалыптастыру идеясын елбасы Нұрсұлтан Назарбаев айтқан еді. 2008 жылы 13 маусымда Астана әкімдігі мен Қазақстан Республикасы Мәдениет және Ақпарат министрлігі халықаралық талаптарға жауап беретін музей салуға кірісті. Осы ретте музей құрылысын жүзеге асырған Turquoise Construction компаниясы болды. Сәлеметсіз бе, Таныр Мырза? Бірден ойыма бірінші сұрақ оралады. Мынау ненің көрінісі? Мына ғимаратты көрген адам қандай ой түю керек? Нысанды көргенде оның бейнесінен уақыт қалдырған белгілер, тарих іздері көрінсе екен деген оймен жобалады. Фибробетон технологиясымен жасалмыштыр. Ve оның düşüncesi buradaki тарих іздері деп мына шыны қондырылған аралықтарды айтып тұр. Görüntüye dokunup öyle bir dokunuşu. Бұл тарихтың ескіліктің белгісі болса, қондырылған шыны жаңалық пен келешектің нышаны. Демек бұл Қазақстанның болашақта бет алысын білдіреді. Таныр Мырза, енді мына Астананың көркіне айналған осы ғимаратты салуды алдыңызға қойған негізгі ұстанымдар қандай болды? Музейді салған Turquoise компаниясы әлемде нендей жаңа технология, заманауи электронды құрылғы болса, соның барлығын музейде қолдану қажеттігін бірінші орынға қойды. Осы ретте көп еңбектендік. Есесіне әлемдегі бірегей ғимараттың құрылысын жүзеге асырды. Ендеше, Таныр Мырза, музейдің ішіне кіріп, ішкі көрінісін тамашалайық. Жаңа музей 74 мың шаршы метр ауданда орналасқан. 7 бөлімнен тұратын архитектуралық ғимараттың сыртқы көрінісінің өзі адамға үлкен әсер етеді. Күннің сәулесінің әр мезеті музей сыртындағы әйнектер түрлі түске боялады. Ғимаратта арнайы күзет жүйесінің қызмет етуі түсінікті. Музейдің сырты мен ішінде шамамен 400-дей видеокамера орнатылған. Бұл қауіпсіздік шараларының бір тәсілі бола тұра, музей қызметкерлерінің жұмысын бақылауға да мүмкіндік береді. Таныр Мырза, енді бүгінгі таңда осы Ұлттық музей әлемнің ең ірі музейлерінің қатарына кіргенін біз білеміз. Осы тұста үлкен ғимаратпен жұмыс істеудегі ең бір қиынды кезеңдер неге байланысты болды? Evet, müzemiz dünya çapında bir müze. Kazakistan. Қазақстан Ұлттық музейі әлемдегі ең ірі музейлердің қатарында. Ғимаратта классикалық әрі заманауи дизайнге тиесілі бағыттардың ұштасуы анық байқалады. Астана салонында қойылған 850 бөлшектен құралған макеттің үлкендігі біраз жұмысты, ізденушілікті талап етті. Бұл әлемде бірегей экран деп айтуға болады. Осы ерекше технологиялық құрылғының жұмысын қамтамасыз етуде көптеген мамандар жұмылдырылды. Ал тарих залында Glasvision экрандары қолданылды. Бұл да көптеген монтажы жұмыстарды талап етті. Музей құрылысы кезінде жалпы есеппен 2000-ға жуық кісі жұмыс істеді. Жұмысшылардың түнгі уақытта жұмыс істеу кестесін жасау және басқару ең қиынның қиыны болды деп ойлаймын. 2014 жылы Астана күні мерекесі қарсаңында Сарыарқаның төсінде Орталық Азияда баламасы жоқ бірегей ұлттық музей өз шымылдығын ашты. Мәдени орда табалдырығын аттап кірген бетте керегені керіп, ғимарат төбесінде қалықтай ұшқан алып қыранды көреміз. Алтын қыран халқымыздың рух бостандығын айқындайтын керемет көрініс. Қыран құсты жан-жақты тамашалап ішке қарай кірген көршілерге еліміздің ежелгі тарихының нағыз қайнар көзі ашылады. Дизайнерлердің ойларын қабылдамаған кездер болды ма? Өйткені құрылысқа сай келмейтін ойлар да болатын шығар. Біз бұрда дизайн ашамасында 2 фирмайла чалыштық. Фирмамыз Қазақстанда әдемі ғимараттар салуды қолға алған. Сондықтан сәулетші дизайнерлермен пікірталастар болатындығы заңды. Алайда осы жобаны жүзеге асырған азаматтардың барлығының мақсаты бір болғандықтан, бір-біріміздің ескертулерімізге құлақ асып, жұмыла жұмыс жасадық.
Осының арқасында Қазақстан халқы үшін ең маңызды да көркем ғимараттардың бірінің құрылысын жүзеге асырды. Музейдің жалпы ауданы 74 мың шаршы метр, экспозиция алаңының ауданы 15 мың шаршы метр. Музей қоры 5 мың шаршы метр ауданда алып жатыр. Бүгіннің өзінде 17 мыңға жуық жәдігер жинақталған. Кез келген ғимаратты саларда архитектор үшін кішкене шабыттану керек. Осы тұста мына ғимараттың ішіндегі ең бір өзіңізден шабытты көбірек талап еткен тұстарды айтып берсеңіз бізге. Музейдің ашылу салтанаты біз үшін ең жауапты кезең болды. Өздеріңіз білетіндей рәсімге елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қатысты. Біз 6 ай уақыт бойы күні-түні ұйқысыз жұмыс істеп, музей құрылысын толығымен бітіруге тырысты. Екінші шілдеде музейдегі жүздеген заманауи техниканы, макеттер мен LED-экрандардың дұрыс жұмысын қадағалады. Осы сәтте мен қазақ деген ұлттың тарихына көз жүгіртетін, бай мұрасын насихаттайтын құрылғыларды алғашқылардың бірі болып көрдім. Үлкен әсер алдым деуге болады. Домыны бекледік, ондан сонра да көрдік. Осы тұста жұмысымның маңыздылығына тағы бір рет көз жеткіздім. Сондай ақ қазақ халқы үшін осыншалық маңызды ғимараттың құрылысын жүзеге асыру, қазақ жерінде осындай керемет нысанды салуды жүзеге асыру біз үшін де маңызды жұмыстардың бірі болды. Мінекей Ажар ханым да келіп қалды. Сіздерді музейдің ішкі құндылығымен осы қарындасымыз таныстырмақ. Иншалла бейіндерсеңіз. Сәлеметсіздер мен құрметті музей көрермендері, Қазақстан Республикасының ұлттық музейіне қош келдіңіз. Біз қазір музейдің негізгі қолында тұрмыз. Өздеріңіз байқап тұрғандай, мемлекеттік туыс беттес көгілдір түстің аясында алтын күн мен қанатын кең жайған қыран құс, сонымен қатар Қазақстанның картасы спектес экраннан өз елім қойылымын тамашалаған кезде бейнебаян тамашалайтын боламыз. Экскурсиямызды бастайық. Танер мырза, біз онда Ажармен ары қарай жолымызды жалғастырайық. Сізге көптен көп рахмет. Сау болыңыз. Бүгінімізді біз бағалау үшін өткенімізді білуге тиіспіз. Өткен тарихымыздың, өткен біздің жалпы жүріп жөткен, біздің ата-бабаларымыз ғасырдан ғасырға жеткізген осы заманға дейінгі жолдардың барлығын білім арқылы пайымдау, бұл осы музейдің негізгі мақсаты деп ойлаймын. Және бұны бүкіл әлемге таныстыру. Жалпы Қазақстанға келгеннен кейін, осы Астанаға келгеннен кейін кез келген шетелдік қонақ ең алдымен осы ұлттық музейге бас сұғады. Бұл халық қандай халық, өткені, бүгінгі дүниесі жинаған, өздерінің осы құндылықтары қандай екен деген соны тезірек ұғу үшін бұл музейдің барлық жағдайлар жасалған, сол арқылы олар тезірек осы Қазақстанды тану үшін осындай ұлттық музей қажет болды. Ажар, экскурсиямызды бастамас бұрын бізге мына құрылғылар туралы ақпарат берсең. Ұлттық музей заманауи технологиялармен жабдықталған. Мына жерде де бірнеше ақпараттық киоскілер орналасқан. Кез келген ақпараттық киоскіге жақындап, тілді таңдап, керекті тілді. Музейдегі залдардың орналасу схемасы туралы, экспозициясы туралы электронды ақпаратты дәл осы киоскілерден алуыңызға болады. Біздің экскурсиямыз басталатын алтын залының схемасы, сонымен қатар электронды ақпаратты осы жерден алуға болады. Ажар, ендеше экскурсиямызды бастайық. Ұлттық музей Астана тәуелсіз Қазақстан алтын, ежелгі және орта ғасыр тарихы, этнография, тарих және заманауи өнер деп аталатын 8 залдан тұрады. Барлығы Қазақстанның өткені мен бүгінінен сыр шертетін жәдігерлермен толығы үлгерген. Ұлттық музейдің құрылысында тек болат, тас, шыны және бетон қолданылды. Бұлар өртке тұрақты, өрт қауіпсіздігіне жауап беретін материалдар болып табылады. Әлбетте, тарихи құнды экспонаттардың сақтығы үшін бұл ең үлкен қажеттіліктердің бірі. Сондай-ақ, музей ең үздік әрі жаңа заманауи өрт сөндіру құрылғыларымен жарақтандырылған. Ұлттық музейдің дүниеге келуі бұл елбасымыз, тұңғыш президентіміз, президент Назарбаевтың тапсырмасына сәйкес және шын мәнінде сол кісінің жеке бастамасымен Қазақстанда мәдени мұра деген бағдарлама жүрген болатын. Ол мемлекеттік бағдарлама 2004 жылы қабылданып, сол жер-жерде, ел-елде, тіпті шетелдерден біздің қазақтың тарихына қатысты көптеген материалдар жинақталды. Өзіміздің елімізде де көптеген қазба жұмыстары жүргізілді, археологиялық зерттеулер жүргізілді. Нәтижесінде соның барлығын жинақтайтын және қорытатын осындай бір ғимарат қажет болды. Ал енді ұлттық музейдің басты мақсаты, меніңше ойлаймын, бұл
болашақ ұрпаққа және шеттен келетін азаматтарға Қазақстанды, қазақтарды таныту, олардың тарихын таныту. Осы музейдегі нөмір бірінші алтын залына келіп қалдық. Бұл жерде біз керемет бір бөлмеге тап болдық, иә? Білуімше, бұл мына диодты шамдармен безендірілген арнайы кіріспе бөлім осы алтын залдың. Иә, бұл алтын залының кіреберісі. Таңғажайып әлем диорамасы деп аталады. 40 мыңнан астам светодиодтық шамдармен безендірілген. Иә, расымен де мындай залға кіргенде басқа да бір әлемге тап болғандай өзіңді сезінесің. Керемет әсер қалады. Жалпы бұл бөлменің мақсаты не? Бұл диораманың көрсетейін деген ойы жалпы Қазақстанның қойнауындағы байлығын іспеттес. Тірілікті керемет ғажайып бір түстерге боялады. Ұлттық музейдің ең бір мақтанарлық жәдігерлері алтын залында қойылған десек артық емес. Осында келген қонақ көне сақ дәуірінен бастап 20-шы ғасырларға дейінгі әшекелер мен бірдей 8 алтын адамды көруге мүмкіндік алады. Сонымен қатар, тәуелсіз Қазақстанның символы ретінде әлемге танылып үлгерген алтын адам өзіне тиесілі төрді алып тұр. Қойылған жәдігерлердің реконструкциясы мен түпнұсқасы олардың қолданылуы туралы толыққанды ақпарат береді. Шығыс Қазақстан Катонқарағай жерінен табылған берел қорымынан қазып алынған мына жәдігерлер де өзіне тиесілі орнын алып тұр. Қазба кезінде қорғандардың ішінен 2-3 метр тереңдікте ағаштан жасалған қима, оның бет жағынан тоңда сақталған 13 жылқының мумиялары табылған. Олар табытқа салынған ер мен әйелдің мәйітінің екі жағында көмілген. Бұдан бөлек жылқы жануарларына сыртына алтын жалатылған самырсын қарағайдан жасалған әшекейлермен көмкерілген ат әбзелдері кигізілген. Заттай деректер берел қорымы біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасыр кезеңінде салынғанын дәлелдейді. Бұл Қазақ жеріндегі сол кездегі өркениеттің деңгейін көрсетті. Әсіресе, тоңның ішінде сақталған жылқы жануарларының 13-ның асқазанында жеген жемдеріне дейін сақталған болып шықты. Бір қызығы, осы жемді зерттеу барысында 13 жылқының сол кездегі 13 аймаққа тиесілі екендігі дәлелденді. 13 жылқының біреуі патша жылқысы, және 4-теуі мына көріп тұрғандарымызда салтанатты жарақталған. Яғни беттеріне бетперде кигізілген, маңдайларына тау текенің мүйізі жапсырылған. Мына көріп тұрғандай артымыздағы тұрған мынау жәдігерлер мына музейдің ең бір құнды мұрасы деуге болады. Себебі 1998 жылы осында Қазақ жерінде халықаралық экспедиция жүрген қазақ-француз ғалымдарының жұмыла жасаған жұмысы нәтижесінде осындай бір керемет жәдігерлерге қол жеткізілді. Негізгі байлығы ол экспонаты. Ол экспонат болғанда ол жай ғана жатса, ол қоймадағы зат сияқты болып болады. Ал экспонаттар, ол жәдігерлер сөйлеу керек, олар сыр шерту керек. Сыр шерту үшін оған ғылыми негіздеме керек. Ал осы тұрғыдан алып қарағанда, біз ғылыми орталық ретінде осы музейді дамыту мақсатын бізге жүктеп отыр. Біз соның үдесінен шығуға тиіспіз және мынау ғылым әрбір біздің жәдігерлеріміз шынын айтқанда ғылыми айналымға түскен және соларды бүкіл елге, бүкіл әлемге таныстыру арқылы біз Қазақстанда таныстырамыз және музейдің де атын шығарамыз. Ал мынау музейдің жүрегі деуге болады. Құнды мұраларды сақтау қоры 5000 шаршы метр жерді алып жатқан ауданның құрылысының өзі ерекше. Музей қорына кіретін есік те арнайы технологиямен жасалған. Егер де өрт шығатын жағдай туындаса, ол 2,5 сағатқа дейін өртке төтеп бере алады. Ажар, енді біз мына алтын залының бірінші қабатынан екінші қабатына бет алдық. Алдымызда мындай бір керемет көрініс ашылып тұр, иә? Бұл ерекше дизайнды қабырғалар. Бұның өзіндік бір сыры бар ғой деймін. Иә, бұл қабырғалардың сыры бар, өйткені бұл қабырғаларда әртүрлі бейнелер бейнеленген. Бірақ бір былай қарағанда анық байқалмайды, бірақ егер де сіз фотоаппараттың объективі арқылы қарайтын болсаңыз, әртүрлі бейнелерді көре аласыз. Тек қана фантазияң болса болғаны. Иә, дұрыс айтасыз.
Мынау алтын залының екінші қабаты. Бұл жерде Қазақстан аумағынан табылған 19-шы ғасырға тиесілі күміс әшекелер мен біздің заманымызға дейінгі 5-4 ғасырларға тиесілі алтын бұйымдар қойылған. Жалпы есеппен алтын залында тәуелсіз Қазақстан аумағынан табылған 6 алтын адамды көруге болады. Мәселен, мына жәдігер біздің заманымызға дейінгі 8-7 ғасырға тиесілі. Демек, темір дәуіріндегі Сақ патшасының киімінің реконструкциясы Шығыс Қазақстан облысы аумағынан табылған. Біз тәуелсіз Қазақстан залына да келіп жеттік. Ат айтып тұрғандай, бұл жерде 1991 жылдан, демек, еліміз егемендігін алған сәттен бастап, қол жеткізген барлық жетістіктер айқын көрініс тапқан. Олардың негізгілері мына қабырғада белгіленген. Сондай-ақ, ұлттық музей бүгінгі таңда халықаралық стандарттарға сай жабдықталған бірден-бір ғимарат болып тұр. Оның айқын көрінісі мынау электронды кітап. Электронды құрылғыға елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 38 кітабы енгізілген. Демек, ұлттық музейге келген әрбір мейман президентіміздің еңбектерімен танысуға мүмкіндік алады. Музейдің өзінің түрлі заңдылықтары бар. Классикалық үлгісі бар және қазіргі замандық. Ол классикалық үлгісі дегеніміз мынау жаңағы заттарды, осы заттай бұйымдай қою, соларды біз оңды ескердік, және соған қоса, әр заманның өзінің ғалымы бар, әр заманның өзінің құралы бар дейді қой. Қазіргі заманғы құралдарды біз кеңінен пайдалануды місетіп бар. Соның барлығы қазіргі жастарға, жастарды музейге тартуға, және жастар білімдерін толып тұруға мол мүмкіндік береді. Онда жаңағы түрлі ақпараттар үш тілде, мемлекеттік тілде, және орыс ағылшын тілінде үш түрлі ақпараттың бәрі қамтамасыз етілген, кез келген, және аудиогид деген құралдарымен қамтамасыз етілген, кез келген адам өзі жеке келіп, соның барлығын ешқандай экскурсия болсыз өзі келіп тыңдап жүре беруіне мүмкіндік барлық жағдай жасалған. Мына алдымызда тұрған LED-экран заманауи құрылғылардың тағы да бір үлгісі. Осында келген әрбір азамат тәуелсіз Қазақстанның тарихына байланысты, еліміздің қалыптасуына, нығаюына байланысты мәлімет ала алады. Біз де көрелік. Көгілдір аспан астында тұрған мынау қазақ үй, келсап ұстаған әже, тоқылып жатқан кілем, байлаулы ат. Бұл мынау ұлттық музейдегі қазақылықтың исі аңқып тұрған этнография залы. Сонау 19-шы ғасырларда біздің аталарымыздың қолданысында болған ағаш пен сүйектен жасалған сандық ерекше әсер етеді. Жалпы ұлттық музейдің әр залы өзінше ерекше, дегенмен дәл осы тұста тұрып мен керемет рухани азық алып тұрғандаймын. Себебі сонау 19-20 ғасырларда біздің аталарымыздың егіншілік саласында қолданған құрал саймандары осында көрсетілген. Мына диірменді қараңыздаршы. Қазіргі таңда біздің келіндеріміз осындай диірменмен ұн алады дегенге менің күмәнім бар. Қазақтың тарихынан сыр шертетін музей жайында бүге-шігесіне дейін айтып беру қиынның қиыны. Өткенге құрметтің, болашаққа аманаттың белгісі. Бай мұрамызды келешекке дәнекерлеуші ордада әрбір қазақстандық азамат өзі болып қайту керек. Қазақстан Республикасының ұлттық музейі бабалардың ерлігімен, ұлтының жігерлігінен рухтанып, ертеңгі күнге сенімен қадам басудың бірден-бір себепшісі екені анық.
Архитектуралық өлшем бойынша ұлттық музей әлемнің ең ірі 10 муза сарайының қатарына кірген. Ресейдегі Эрмитаж, Франциядағы Лувр, Америкадағы Метрополитен. Енді Қазақтың ұлттық музейі де осы тізімде. Енді кезекте музей қорын өшпес туындылармен, құнды жәдігерлермен толықтырып, аталмыш рухани азық ордаларынан кем түспеу. Оған әлі ақ жетерміз. Сіздер Астанаға саяхат бағдарламасын тамашаладыңыздар. Келесі кездескенше.